Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, содырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Талдықорған, Текелі және Қапшағай қаласында жер қатынастары цифрландырылды. Енді жер телімдерін таңдау мен рәсімдеу электронды түрде жасалады. Электронды төлем. Қарашаның 25-нен Талдықорғандағы автобустар жолақыны электронды қабылдайды. Айтыстың телқоңыры 80 жаста, ақын Надежда Лушникова мерейлі жасында Алматы облысының құрметті азаматы атанды. Елімізде COVID-19-ды жұқтырғандар саны күрт өсіп барады. Денсаулық сақтау министрінің мәліметінше барлық өңірде эпидахуал күрделенген. Ауруханаларда инфекциялық төсек орындарының толтырылуы 20%-ға жеткен. Облыстағы жалпы ахуал бүгінгі ведомствоаралық комиссия отырысында пысықталды. Асқар Мамин аймақ басшыларын жинап, өңірлерде инфекцияның таралуын тежеуге қосымша тапсырмалар берді. Шығыс Қазақстан, Павлодар, Қостанай облыстары қауіпті қызыл аймақта болса, Жамбыл, Маңғыстау, Алматы облыстарында жағдай тұрақты. Осыған байланысты үкімет басшысы қызыл және сары аймақтағы өңір әкімдеріне жағдайды тұрақтандыру бойынша қосымша шаралар қабылдау қажеттігін тапсырды. Айта кетсек, қазіргі таңда республикалық медициналық қорғаныс құралдарына тапшылық жоқ. Тәулігіне 1 400 000 бетперде 330 000 дана қолғап шығарылып жатыр. Дәл осы жиыннан соң облыс әкімі Амандық Баталов та өңірдегі эпид жағдайды пысықтады. Орынбасарлары мен жауаптыларға ауданда атқарылатын карантин талаптарының сақталуын, емдеу тәртібіне тиісті деңгейде ұйымдастырылуын қатаң бақылауға алуды тапсырды. Бюджеттің мақсатты игерілуін қамтамасыз етуді табыстады. Бүгін елімізде 9-шы рет азаматтық форум өз жұмысын бастады. Қоғам мен мемлекет әріптестік және дамудың 30 жылында біргеміз деп аталады. Онлайн форматта өтетін жиын 5 күнге жалғасады. Осы күн ішінде форум алаңында сыбайлас жемқорлық, азаматтық қорғамның дамуы сияқты ең өзекті мәселелер талқыланбақ. Жиында 500-ден аса адам қатысады. Олардың арасында қоғам қайраткерлері, халықаралық ұйым өкілдері, сарапшылар бар. Азаматтық форумның бірінші күні министрлер үкіметтік емес сектор өкілдерімен лайв форматта кездесу өткізеді. Қазір Қазақстанда 22 000-нан астам үкіметтік емес ұйым тіркелген. Соңғы 15 жылда үкіметтік емес ұйымдардың жобаларына бөлінетін қаражат 200 есеге артып отыр. Биыл 25 миллиард теңгені құрадып отыр. Есесіне бүкіл еліміз бойынша қоғамның сан түрлі бағыты бойынша 10 000-дан жоба іске асты. 1 000-дан ұйым ары қарай дамуға мүмкіндік алып, қаншама адам жұмыспен қамтылды, деді министр Аида Балаева. Құқықтық мемлекет, әлеуметтік саясат, бұның бәрі осыдан 30 жыл бұрын тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қазығын қаққан тәуелсіз елдігіміздің егемендік туралы декларациясында қаттап халқымыздың саналы түрде таңдап алған дара жолы, қайталанбас құндылықтары. Бүгін міне сізбен біз осы қағиданы іс жүзіне көріп, нәтижесін түйіндеп отырмыз. Осы уақыт аралығында үкіметтік емес ұйымдар деген ұғым қалыптасып қана қоймай, қоғамның қуатты күшіне айналды. Алматы облысында заңды тіркелген 1 000-нан аса үкіметтік емес ұйым бар. Алайда олардың тек 396-сы белсенді әрі нақты жұмыс істейді. Қатарында халықты жұмыспен қамтып, ісін ілгерілетіп отырған бірлестіктер аз емес. Бірі Талдықорғандағы жігер қоғамдық ұйымы. Қайырымдылық қайырлыс. Бұл сөз жігер орталығы қызметкерлерінің үнемі жадында. Сондықтан мұқтаждарға қол ұшын созудан еш шалыққан емес. Қазір олар талдықорғандық 400-ге жуық отбасыны киім кешекпен қамтып отыр. Ескі киімдердің жаңа өмір атты жобамыз бойынша жұмыс жасап келеміз. Ол жоба бойынша мына дүкенге келіп түскен киімдерді жаңадан өңдеп, жөндеп, тазартып, қайтадан сол орнына алып қоямыз. Содан мұқтаж адамдар келіп, өзінің керегін алып, алғыстарын айтып кетіп жатады. Мұнда қазір 19 қызметкер бар. Араларында мүмкіндігі шектеулілер де тігін тігіп, қол еңбегімен табыс тауып отыр. Жігер қоғамдық бірлестігіндегілер тек ескіні өңдеумен шектелмейді. Тоқыма тоқиды, костюмдер тігеді. Тіпті түрлі бейнедегі жарық шамдарын дайындай бастапты. Бірлестік төрайымы Ажар Қыдыралинаның айтуынша, шамдарға сұраныс жоғары. Сондай-ақ мұндағы шеберлер дәл қазіргі пандемия тұсында қажет бетперделерді де тігеді. Биылғы жылы мына індетке қарсы, індет басталасымен басқа жұмыстарымызды қойып, біз 10 000 маска тігіп, 4 000 масканы жаңағы тегін тараттық мұқтаж жандарға.
Жалпы жігердің жемісті жұмысының сипаты осы. Алдағы уақытта мұндағылар әлеуметтік көмек түрлерін көбейтуге ниетті. Бұл тек бір ғана өңір орталығындағы үкіметтік емес ұйымның жұмысы. Облыста дәл осындай белсенді түрлі бағытта қызмет көрсететін 396 мекеме бар. Ал заңды түрде тіркелгендерінің саны 1000-нан асады. Бүгінде бұл ұйымдарға қаржылық қолдау да жоғары. Әлеуметтік тапсырыс бойынша 300 мыңнан ақша бөлінетін бір жобаға. Қазіргі күнде уже 3 миллионнан 5 миллион, 15 миллионға дейін барып жатыр. Әр түрлі әлеуметтік жобалармен жұмыс істеп жатыр. Ол жобалардың қаржыландыруы соңғы 3 жылда әлеуметтік жобалардың жәрменкесін жылда өткіземіз. Сол тарапынан жылына 10 үздік жобаны қаржылай, 1 миллионнан қаржылай бөліп жатырмыз. Халықаралық ұйымдардың гранттарының конкурстарына қатысып, халықаралық ұйымның гранттарын алып жатыр. Алматы облысында соңғы 10 жылда үкіметтік емес ұйымдар қатары 2,5 есеге артқан. 2010 жылы нақты жұмыс істейтін 172 ұйым болыпты. Мемлекеттік тапсырыс аясында сол жылдары 15 миллион қаражат бөлінген. Ал 2020 жылы үкіметтік емес ұйымдарды қолдау мақсатында мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс негізінде 282 миллион 500 мың теңге бөлінген. Қазіргі уақытта өңірде 100-ден аса әлеуметтік жобалар іске асырылды. Меруерт Қыдырбайқызы, Мади Байбосын, Жетісу телеарнасы. Жетісуда жер телімдерін таңдау мен рәсімдеу электронды форматқа көшірілді. Яғни Талдықорған, Текелі және Қапшағай қаласында жер қатынастары саласы цифрландырылды. Енді үш шаһар тұрғындары бұрынғыдай бірнеше мекеменің табалдырған тоздырмайды. Бар жұмысты электрондық карта арқылы рәсімдейді. Облыста үш қаланың электронды жер картасы әзірленді. 20-шы қарашадан бастап сандық технологияға көшірілді. Енді шаһар тұрғындары жер учаскесін сату, жер қатынастары мен сәулет және қала құрылысы саласындағы бірнеше мемлекеттік қызметті геоақпараттық жер картасы арқылы рәсімдейді. Мемлекет басшысының 2018 жылғы жолдауына сәйкес Алматы облысы бойынша үш қаласында геоақпараттық порталының жүйесі енгізілді. Ол жүйеде 16 мемлекет қызметі көрсетіледі, оның ішінде 10 жер қатынастары саласында, 6-ы сәулет және қала құрылыс саласында қызмет атқарылады. Бұрын тұрғындар 3 айға дейін құжаттарымен жүгіретін, ал бүгін таңда осы құжаттарымен рәсімдеу барысында қазіргі таңда 15-20 күндей уақыт кетеді. Яғни 2 есе 3 есе уақытты үнемдейтін болды. Жер телімдерін тездетіп беруге арналған МАП Жетісу бағдарлама тұрғындарға қызмет етеді. Яғни жергілікті тұрғын электронды қолтаңбамен жер телімін алуға, нысаналы мақсатын өзгертуге және тағы басқа мемлекеттік қызмет алуға өтініш береді. Бұл тұрғыда азамат құжаттарын алып, уәкілетті органдармен барып келісуге қажеті жоқ. Бәрі электронды форматта, электронды қолтаңбамен қаралады. Яғни жер телімін және техникалық шарттарды беру қызметінің автоматтандыру арқылы жемқорлықтың жолы кесіліп, қызмет көрсету мерзімі бірнеше есеге азаяды, дейді маман. Бұл біріншіден осы уақытты үнемдейді, екіншіден сыбайлас жемқорлық тәуелдіктердің болдырмауының саласында осы қызметтер жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда атап өткенімдей үлкен-үлкен қалалармен айналысып жатырмыз, келер жылдары басқа аудан орталықтармен де айналысамыз. Жалпы жер саласын сандық технологияға көшіруге облыстық қазынадан 509 миллион теңге бөлінген. Келер жылы да дәл осылай өңірдегі геоақпараттық жүйені оңтайландыру жалғасады, дейді мамандар. Мәселен, 2021 жылы Алматы қаласы маңындағы 5 аудан орталықтары, яғни Ұзынағаш, Қаскелен, Өтеген батыр, Талғар және Есік қаласының электронды картасы әзірленбек. Бұл бағытта жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Жалпы облыста жер кезегі тізімінде 154 мыңнан аса азамат бар. Кезегін күткендердің басым бөлігі Талдықорған, Іле, Талғар ауданында. Әрбірінде 28 мыңнан аса адам жер алудан үмітті. Енді жетісулықтар кезегін онлайн көруге мүмкіндік алды. Елдана Серікбайқызы, Ғабит Қабдрахман, Жетісу телеарнасы. Енді Талдықорғандағы автобустар жолақыны электронды қабылдайды. Жаңа жүйе 25 қарашадан бастап іске қосылмақ. Қазір шаһардағы 200-ге жуық автобуста арнайы валидатор орнатылды. Енді автобустағы жолақыны жүргізушіге емес, мына құрылғыға төлейсіз. Ол үшін Олимпей картасы болуы шарт. Оны Қазпоштадан 500 теңгеге сатып аласыз. Ал балалар үшін жеңілдікпен 400 теңгеге саудаланады. Жалпы төлем бұлай іске асады. Картаны тигізсеңіз,
өзі шығады, оплачена, мысалы, суммасы қанша қалды, сон барлығы неден шығып тұрады. И нанын пополнение жасаған кезде Каспи Голд Киви терминалдар арқылы. Картада баланс жоқ болса, баланс жоқ деп шығады. Қанша адам төледі, қанша адам билетпен, қанша адам QR-кодпен төледі, барлығы водителде жаңағындай қол терминалы болады, соған сол жерден көрсетіп тұрады. Олимпей жүйесінде жолақыны төлеудің 9 түрлі әдісі бар. Көлік карталарынан бөлек кез келген банк картасын қабылдайды. СМС төлем, 4 мобильді қосымша, QR-код немесе қолма-қол ақшалай қарастырылған. Бір ескере кететін жайт, терминал арқылы және қолма-қол төлеудің құны жағынан айырмашылық бар. Қоғамдық көлікте сараған тариф туралы қаулы қабылданды бізде. Яғни ұялы байланыс операторы қызметі арқылы және карточка арқылы 80 теңге жол жүру қолма-қол ақшасы төлеген кезде 120 теңге төлеп бересіздер. Жүйені ұйымдастырған Олимпий жеке инвестормен жүзеге асырды. Қазір шаһардағы қоғамдық көліктер жаңа жүйеге тас түйін дайын. Қаладағы барлық 196 автобусқа арнайы электронды терминал орнатылған. Төлем жасау нұсқаулықтары ілінген. Айта кетейік, Олимпий жүйесін Қостанай, Қызылорда қалаларында пайдаланып жатыр. Ал Талдықорғанда 25 қарашада енгізіледі. Мадина Берікқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда жаңа семханасының тұсауы кесілді. Онда есту қабілеті бұзылған студенттер жұмыс істейді. Олар бұл орталықты Дыбыссыз әлем жобасынан ұтып алған грантқа ашып отыр. Жоғары медициналық колледжінің жанынан ашылған тіс емханасы жайлы келесі сюжетте. Сау кесілген бұл орталық екі бөлмелі, құрылғылары соңғы үлгіде. Жап жаңа медициналық аппараттарды сатып алуға 3 миллион қаржы жұмсалыпты. Жаңа нысан тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев қорының қолдауымен ашылып отыр. Енді мұнда медициналық колледждің есту қабілетін ашар 6 түлегі жұмыс істейді. Мен 2017 жылы осы Талдықорған колледжіне оқуға түстім. Мамандығым тіс технигі. Бұл мамандықты 2 жыл оқыдым. Қазір қоғам бірлестіктері бізге қолдау көрсетіп, техникалық кабинет аштық. Енді бір жыл өткеннен кейін бізде стоматологиялық клиника ашып жатырмыз. Болашағыма сенімдімін. Үлкен рахмет. Қазір есту қабілетін ашар жастарға жұмыс табу қиын. Бұл мәселе мүмкіндігі шектеулі жандардың барлығын дерлік мазалайды. Қазіргі уақытта облыста 2300-ден астам есту қабілеті төмен адам бар. Жылда саңырау балаларға арналған интернат мектебін 20-дан астам бала бітіреді. Жұмыс берушілердің көбі мұндай жастармен жұмыс істегісі келмейді дейді. Сурды аудармашы Марат Жұмабеков. 2 жыл балаларды жетекшілік етіп оқуды меңгерді. Оқуды меңгергеннен кейін бізде алдымызда бірталай қиындықтар болды. Ол қиындықтарды бірге балалармен шеше білдік. Әртүрлік жобалықта Қазақстан жобаларына қатысып, гранттарды иелендік. Бірінші жылы кабинет ашылдық, арнайы протезирование жасайтын. Содан кейін міне биыл Құдай бұйырды болса, кабинетке жеткізіп жатырмыз мүмкіндігімізді. 23 қарашада Талдықорған қаласында Дыбыссыз әлем жобасының тұсаукесері өтіп жатыр. Осы жоба аясында бізде бұл жаңағы әлеуметтік маңыздылығы бар. Жаңағы льготный бағамен біздің жаңағы мүмкіндік шектеулі азаматтарға, аз қамтылған отбасыларына, пенсионерлерге, жаңағы зейнеткерлерге льготный бағамен зубопротезирование жасалынады. Жаңадан ашылған стоматологиялық кабинет жасты техниктер үшін үлкен мүмкіндік. Олар бұл жерде тәжірибе жинап, біліктіліктерін шыңдайды. Алдағы уақытта өз кәсіптерін ашуға болады. Медет Жұмабай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Айтыстың телқоңыры 80 жаста. Танымал ақын Надежда Лушникова мерейлі жасқа толды. 30 жылға жуық айтыс сахнасынан түспеген Жетісудің жүйрік қызына лайықты құрмет көрсетілді. Қазақстан Республикасы президентінің, сенат төрағасының, сондай-ақ облыс әкімінің арнайы құттықтау хаттары табысталды. Әрі мерейлі жасында Алматы облысының құрметті азаматы атанды. Кішкентай ғана, қарлығаштай ғана қыздың жүрегіне қазақтың жыры қандай әдемі ұя салған деді.
Бұл Надияның қазақ тілінде сөз саптауына ұлы Мұхтар Әуезовтің берген бағасы. Ал Өзбекәлі Жәнібеков айтысына айрықша сүйінсе, Бауыржан Момышұлы қолына алтын сағат тағып, ерекше ықылас танытқан. Шашы сары көзігі орыс қызы Надежда Лушникова 60-шы жылдардың басынан бастап айтыс сахнасына шықты. 30 жылға жуық жұлдызы жарқырады, қазақтың қаролеңінің абыройын асырды. Сөйтіп елдің алғысына бөленді. Манап Көкенов, әптікері Манаф сынды арқалы ағындар мен сөз қағысқан сәттері әлі күнге есінде. Соң бір екі рет жауаптасып еді, ағайқа мен де тарттым түріңізге, сайраған та санды қоштай тіліңізге. Тусыма қарындасын келіп қалды, о біріміз ор ұқсағасын бірімізге деп бастаймын ғой. Вот одан кейін кетті айтыс. Надежда Лушникова 1940 жылы 22 қарашада Шамалғанда туған. Қазақ мектебінде оқып, бала жасынан өлеңге өнерге құштар болып өсіпті. Кеудесіне қазақтың қаролеңі киелі жыр қонғанын Жамбыл атасының қолына алма ұстатып, ақпата бергенінен деп біледі. Бас жағы толған баланың басындай алма. Содан кейін барып, мынау қызым ба деді ана кісі. Үлкен кісі. Қызым ғой жеке, қызым ғой деп сөйтенеңіз. Бәсе көзінің тұздайлығы саған тартыпты ғой деді. Сөйтті де мына үлкен кәрия жаңа қолына деу алманы алып қолыма ұстатты. Далаға шықса мана қыз ортақтасады деп аузымның сөлін ағызып ана босағада отырып жеп алдым, жақсылап жол жүріп келген адамбыз. Осындай жәкеңнен келді ау жүр сонда. Нағыз бағытасы дарыды ау. Жан дүниесімен, бар болмысымен қазақ болып кеткен Надежда апамыз өзін еш уақытта орыс қызымын деп санамайды. Жаңа мені біресе ассамблеяға қосып жібереді, біресе тағы бір нәрсеге қосады. Сонда орыстың қызы деп бөлектеп қосқаны ғой. Соны өздері ойламайды, менің тел қоңыр екенімді білмейді. Сондай-сондай бір нәрседен қосып-қосып жібереді екен. Үндемей барам, жарайды, кейін келерім, өркендей берсін, өсе берсін, халықтың тілі мол болсын деп. Аты аңызға айналған айтыстың ардагері, құрмет орденінің иегері, Қазақстан Республикасына еңбек сіңген өнер қайраткеріне туған күніне орай президент Қасым Жомарт Тоқаевтың арнайы құттықтау хаты табыс етілді. Аймақ басшысы Амандық Баталовтың да құшақ толы гүлі мен ақ сәлемі жетті. Мерейлі жасында облыстың құрметті азамат атанды. Өзіңіздей ақылы кенен, парасатты терең, аңыз адамның бүгінде арамызда жүрген Жетісу өлкесінің азаматы болған біз үшін зор мәртебе. Ұлағатты ұрпақтарыңызбен мың жасаңыз, сізге зор денсаулық, шығармашылық табыс, отбасына құт береке тілеймін. Тойыңыз той қыласын. Ізгі тілекпен Алматы облысының әкімі Амандық Баталов. Надия ақындар мен батырлар елінде туып, көмейіне жыр бұлбұлы ұя салып, қазақтың келін атанып, елдің батасы дарығанын өзіне теңдессіз мәртебе санайды. Осынау 80 жылдық мерейтойында өзін алақанына салып әлпештеген ел жұртына алғыстан өзге айтары жоқ. Қазақты таныса, беш бармағынан таный ма? Жоқ, қарғы ағайсыға кейінгенінден таный ма? Жоқ. Мана аспандай көңілінен бал бұлақтай сөзінен таныйды, оның өнерінен таныйды. Өнерге шекара жоқ қой жаным. Сондықтан сол шекараның бойында қалың шаңмен жүрдім. Қызметімді атқардым. Халқыма да рахмет айтамын, мені осынша жасымда да алақанына ұстап отырған. Бүгінде ел анасына айналған Надежда Лушникова үш қыз бір ұлынан тараған немере шөбірелерінің ортасында бақытты ғұмыр кешіп жатыр. Ақынның Елім менің, Көңіл қошатты жеке жыр жинақтары жарыққа шыққан. Айтыстары Жыр шашу, Мәңгі көктем жинақтарына енген. Биыл 80 жылдық мерейтойына орай қазақтың бір қызымын атты бір томдығы жарық көрді. Қолынан қаламы әлі күнге түспеген аяулы ақынға біз де ұзақ ғұмыр, мықты денсаулық тіледік. Қытығын көңілдердің ақын тауып, құрышы құлақтардың қанарауымын. Өлеңнің мүңгізді деп сағыматын, мені де шығарсындар сағынатын. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Парапланеризмнен 2022 жылы Жетісу өңірінде Азия чемпионат өтеді. Құрлықтық додаға қатысқысы келетіндер Алматы облысында жыл санап көбейіп келеді. Әсіресе биылға пандемия кезінде моторсыз ұшу аппаратын сергеткендер қатар өскен. Себебі параплан адам күшін қалпына келтіріп, иммунитетті нығайтады екен. Александр Путиенко үшін бұл парапланеризм спортындағы 5-ші жаттығы. Дайындыққа текелі аймағынан арнайы келіп қатысады. Оны әбден меңгерген соң Азия чемпионатында өнер көрсету мақсатын дейді. Сонымен қатар туған ауылында парапланеризм мектебін ашу да жоспарында бар. Хотим в дальнейшем открыть школу. Мен Рудничный ауылында туып өстім. Табиғаты көркем таулы аймақ. Сол елді мекенде парапланеризм мектебін ашып, туризмді дамытсам деймін. Жастардың қызығушылығын арттырғым келеді. Парапланеризм спорты Жетісу өңіріне 2009 жылы келді. Оның облысымызда кең тарауына алға клубы тікелей себепкер болды. Осы қауымдастықтың ықпалымен 2 жылдан соң Ескелді ауданында Азия чемпионаты ұйымдастырылмақ. Оған дайындық қазірден жүріп жатыр. Клуб директорының айтуынша жерлестеріміз ел құрамасы сапына көптеп алынады. Оның алдында өткен халықаралық жарыстарда командалық есепте 2-3 орыннан көрінген. Осы жолы да жүлдегер атану басты мақсат. Парапланеризм адамға естен кетпес керемет әсер сыйлайтын спорт түрінің бірі. Онымен 14-тегі өрінен бастап 80 жастағы қарияға дейін айналысуына болады. Биыл 2 ай ішінде қатарымыз айтарлықтай көбейді. 40-тан аса адам парапланеризмді үйренуге ниеттетті. Оның дені жастар. Бізді бұл қуантып отыр. Парапланеризм ұшудың ең қолжетімді әрі арзан тәсілі. Ол спорт және демалыстың бір түрі. Сонымен қатар денсаулыққа пайдасы бар. Яғни онымен айналысқан адам саламатты өмір салтын қалыптастырып шымыр болады. Шаршағаның басылып сергек жүресің. Тылсым табиғат аясында өкпің тазарып, тыныш жолдарың кеңейеді. Жұқпалы ауруға бой алдырмайсың дейді Алға спорт клубының президенті. Парапланеризм жалпы қауіпсіз спорт түріне жатады. Оны меңгеру де аса күрделі емес. Тек қарапайым тәсілдерін білсең болды, аспанда құстай қалықтайсың. Бұл мамандар пікірі. Қазір мен 60 метр биіктікте тұрмын. Осы жерден парапланшылар әуеге көтеріліп, шеберліктерін шыңдап жатыр. Бір айтарлығы, спортшы болам дегендер тегін арнайы жаттығудан өтеді. Ал демалып көңіл сергітем деушілерге коммерциялық ақылы қызмет жұмыс істейді. Жарқын Нұрланұлы, Жай Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықта қауышайық.